Қазақстанда көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созып, қайырымдылық жасайтын, бірақ сол қызмет үшін бір тиынды алмайтын еріктілер саны артып келеді. Алайда олардың есебімен тындырған тірліктерін тіркеп жатқан тірі жан жоқ. Сондықтан осы күзде елімізде волонтерлар қызметі жайында жаңа заң жобасы әзірленбек. Бүгін бұл мәселе төңірегінде мәжіліс пен қалалық мәслихат депутаттары, еріктілер мен қоғам өкілдері қызу пікірталас өткізді. Төрт беттен асатын мына қағазда еріктілердің қызметі заң жүзінде қалай жүзеге асуы қажеттігі жазылған. Құжатты әзірлеушілер олардың қызмет сапасын арттыру үшін әуелі тіркеуге алмақ. Нужно обязательно. Мемлекет міндетті түрде еріктілердің қызметін қолдап, қажет болса қаржы құюы керек. Біздің мемлекетімізге көмек қолын созатын еріктілерге арнайы киім мен көлік беруі қажет. Өзінен бұрын өзгелердің жағдайын ойлайтын оларды жалғыз қалдырмай көмек беріп, қолдау көрсетуіміз тиіс. Еріктілердің өздері қызметін орындауда түрлі кедергілер кездесетінін жеткізді. Әуелі мемлекеттік органдар мен әлеуметтік ұйымдардан қажетті ақпаратқа қол жеткізе алмаймыз деп қынжылды. Әрі жаңа заңды әлемдік тәжірибеге сүйене отырып қабылдауды ұсынды. Жиынға жиналғандар еріктілер туралы заңды отанға қызмет ету туралы заң деп атауды тілге тиек етті. Сондай-ақ олар болашақта оқуға түсу немесе жұмысқа тұру кезінде волонтерлік қызмет үшін қандай да бір басымдылық болуын да заңмен айқындауды ұсынды. Бұл біздің қызметімізді қадағалауға арналған заңнама болып табылған сияқты. Негізгі, бірақ бұны 42 айында қабылдаймыз дейді. Оған толықтырулар енгізіп, басқа да жағдайларды қарастырып, әрбір еріктілерге мотивация болатындай заң болуына тілектеспіз біз. Негізгі, біздің қосатынымыз осы шетелдерде жақсы тәжірибе бар. Әрбір волонтерді осы ресми тіркеу, әрбір волонтерға өзінің жеке кітапшасын жасау, ол қанша шараға қатысты немесе қанша сағат волонтер болып деген сияқты, ол әрбір волонтерға үлкен стимул және мотивация беретін еді. Лучше принять закон, чтобы вообще не было в городе коробочников. Еріктілерге қатысты заң жобасын қабылдау әлі ерте деп ойлаймын. Меніңше, заңды нақты көшеде қорап ұстап, біреудің ем-домына деп ақша жинап тұратындарға қатысты қабылдау керек. Олардың қызметін тоқтату қажет. Өйткені ондай еріктілер нақты тіркелмеген, әрі оларды тексеріп жатқан ешкім жоқ. Олардың көбі алаяқтар болуы мүмкін. Мәселен, Ақтөбе қаласының әкімшілігі көшеде қорап ұстап, ақша жинауға түбегейлі тыйым салған екен. Біздің қалаға да осындай тәртіп орнату керек деп ойлаймын. Бүгінгі жиында ұсынылған талап-тілектердің барлығын депутаттар елебекшеп назарға алатынын жеткізді. Жалпы Алматы қаласы Қазақстан бойынша еріктілердің нағыз отан екен. Алып шаһарда еріктілер саны 20 мың мен 30 мыңның төңірегінде көрінеді. Сондай қайырымдылықпен айналысатын үкіметтік емес ұйымдар саны да жетіп артылады. Айдана Мейрамбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.